Материал тану. Үшінші зертханалық жұмыс. Сыршойының микроқұрылымдық талдауы. Дайындаған НТМ кафедрасының аға оқытушысы Тулегенова Шолпан Нагметовна. Жұмыс мақсаты. Сыр беріктігі жоғары және созымды шойындардың микроқұрылымы мен маркировкасын зерттеу. Құрылым бойынша шойындар ақ, сыр, созымды созылғыш және беріктігі жоғары болып бөлінеді. Көміртегі шойында цементит немесе графит түрінде, немесе бір мезгілде цементит және графит түрінде болады. Ақ шойындар құрылымында ледибурит болады, графит болмайды. Сұр шойындар құрылымында графит болады, ледибурит болмайды. Егер шойын құрылымында графитте, ледибуритте байқалса, шойын жартылай деп аталады. Ең кең тарағандары 2,4-3,8% көміртегі бар шойындар. Көміртегі неғұрлым көп болса, графит соғұрлым көп түзіледі, және шойының механикалық қасиеттері соғұрлым төмен болады. Сонымен қатар, жоғарғы құйу қасиеттері қамтамасыз ету үшін көміртек 2,4%-дан кем болмауы керек. Сұр шойындар құрамында 1,2-3,5% мөлшерінде болатын кремний шойының құрылымына, яғни қасиеттеріне үлкен әсер етеді. Сондықтан техникалық шойындар құрылымының құралуын зерттегенде темір көміртегі күйі диаграммасын пайдаланбай, темір кремний көміртегі үштік диаграммасын пайдалануға болады. Шойында марганец мөлшері 1,25-1,4%-дан артық болмайды. Сұр шойын. Пластинка түріндегі қосындыларды металдық негізде беріктігін төмендететін, кернеудің концентрациясын тудыратын жарықшақтар, кесектер ретінде қарауға болады. Егер байланған көміртек мөлшері 0,8%-дан артық болса, онда шойын жартылай деп аталады. Оның құрылымы перлиттен, ледибуриттен және пластинкалы графиттен тұрады. Беріктігі жоғары шойын. Бұндай шойынды алу үшін сұйық шойынды енгізумен, магний шойынмен өңделетін бөлігінің салмағының 0,1-0,5% церий, итрий және басқа элементтердің 0,3-0,2% модификациялаумен алады. Бұл жағдайда модификаторларды енгізу алдында күкірт мөлшері 0,3-0,2%-ға дейін төмендету қажет. Ол беріктігі жоғары шойынды өндіріске кеңінен енгізу бөгет жасап отыр. Беріктігі жоғары шойын жақсы құйу және технологиялық қасиеттерге ие. Болат құйма және шыңдалған детальді айырбастау үшін қолданылады. Соғылмалы шойын. Созымды шойынды 2,4-2,9% эвтектикаға дейінгі шойын құймаларын ұзақ уақыт қыздыру жолымен алады. Жасыту нәтижесінде үлпек тәріздес графит пайда болады. Бақылау сұрақтары. Эвтектоидты ауысу қандай температурада жүреді? Сұр шойындардың микроқұрылымын айтыңыз. Шойын құймаларының механикалық қасиеттеріне графиттің әсер етуі туралы айтыңыз. СДЖ үшін бақылау тапсырмалары. Темір көміртекті қорытпалардың күйінің қосарлы диаграммасын шойындарға сәйкес оның участігін сызу. Фазаларды және шойындардағы болатын фазалық ауысуларды сипаттау. Ақ шойындардың анықтамасын беру. Зерделеу, суретін салу және олардың микроқұрылымын түсіндіру. Оқытушымен берілген химиялық құрамының құрылым түзуін сипаттау. Қасиетін сипаттау және қолдану саласын атау. Соғылмалы шойындарға анықтама беру. Белгілі металдық негізді құрылымының қалыптасуын түсіндіру. Зерделеу, суретін салу және микроқұрылымын түсіндіру. Химиялық құрамын, қасиетін және қолдану саласын көрсету, оларды маркалаудың принципін түсіндіру. Сұр шойындарға анықтама беру, олардың химиялық құрамын көрсету, құрылым, түзу процестерін сипаттау. Зерделеу, суретін салу және олардың микроқұрылымын түсіндіру. Маркаларын келтіру, олардың механикалық қасиетін және қолдану саласын атау. Беріктігі жоғары шойындарға анықтама беру, алу тәсілін түсіндіру, химиялық құрамын көрсету, зерделеу, микроқұрылымының суретін салу, маркерларын атау, олардың қасиеті, қолдану салалары мен басқа шойындарға қарағанда артықшылығы. Тапсырманың жоғарыда көрсетілген баптарына сәйкес жұмыс бойынша есеп беруді жазу.